Арнамызға көрермен шалып тұр. Тыңдайық. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Қандай сұрақ бойынша хабарласып тұрсыз? Горный ауылының тұрғыны. Мына бізде Ферғанасын облысы Есіл ауданында Горный ауылында мекеме тұр. Колония. Соны осы жерден басқа жерге көшірмекші болған. Сол себебінде біздегі қызметкерлер, әскери адамдар, қарапайым халықтар жұмыс істеп жатқан осы арада солар бәрі жұмысы қалай деп отыр. Бұл мәселе алдағы уақытта қалай шешілетінін білгіміз келіп отыр. Жақсы, түсіндік. Біз осы мәселенің анық қанығын біліп жауабын алуға тырысамыз. Естеріңізге сала кетейік, бізге солтүстік Қазақстан облысынан Есіл ауданының тұрғыны хабарласты. Ол Горный ауылындағы түзеу мекемесіне қатысты сұрақ жолдап еді бізге. Біз осы мәселені қылмыстық атқару жүйесі комитетінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша басқармасының бастығы Мақсұт Жолмағанбетовке қойғымыз келіп отыр. Сіз эфирдесіз. Осы мәселе туралы не айта аласыз? Горный қаласындағы түзеу мекемесі бүгінгі таңда жабылады деген министрлігінен ешқандай құжат ондай жоқ. Программа бойынша судың жоқтығынан жарамды ішуге бұл колония жабылады деген санкция қойылған. Бүгінгі таңда облыс әкиматынан 32 миллион ақша бөлініп қазір су тартылып отыр. Сондықтан әкім облысының тарапынан министрге ұсыныс жасалды. Осы жол мекемесін Горный ауылында қалдыруға. Бүгінгі таңда жабылады деген ешқандай құжат жоқ. Жақсы, рахмет. Ендеше тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ дейсіз ғой. Түзеу мекемесі ары қарай жұмыс істей береді. Рахмет.